өскен бүгінгі тойдың дүмпуін естіп келіп отырған есіктегі ана, бесіктегі бала, құрметті қонақтар, тойымыздың екінші дастарханы екінші жартысы басталуға бірер секундтар қалды. Ендеше барлықтарыңызды өздеріңіздің жайлы орындарыңызға, төр орындарыңызға жайғастырмақпыз. Ендеше құрметті қонақтар, барлықтарыңыз өздеріңіздің орындарыңызға жайғасыңыздар. Қанекей, келіңіздер. Дастарханға отырып жайғасып тойымыздың екінші жартысын бастайық. Апаларының тойына келіп отырсыңдар, туылған күнде. Ендеше, осы апаларыңа алып келген тілектерің бар ма? Айтыңдаршы. Бала тілі бал дейді ғой, сендердің бір тілектеріңді естейікші. Қанекей, апаларыңның сендерге былдырлаған үндерінен артық бір бақыт бар ма? Апашына айтыңызшы. Өздеріңіздің немерелеріңіздің сізге деген ақ тілектерді естіп жатқан сіз үшін мына тойдан асқан бақыт емес пе? Қанекей, құрметті кішкентай балалар, апаларыңа тілек айтыңдар. Құрбан гүл апаларыңыз айтпасаңдар, былай шыққанда кісі кетсін, сосын сындырам деп отыр ендеше. Құрметті ғана, құрметті балалар кішкен. Ал, тілек сен басы, жігітсің, Райымбек, менің өзі арғы атам Райымбек батырдың тұқымынан тараған. Райымбек атты ұлдарыңыз ортада тұр екен. Енді қазақ ырым сұл ғой, сол Райымбек батырдай батыр бол. Ендеше апаңа ақ тілегің болса, айта ғой. Өмір жас ұзақ болсын. Туған күніңіз құтты болсын. Өмір ұзақ болсын. Біздің қызымызды көр. Бәрекелді, Құдай-ай. Дегендесің бе? Әудеш апам еді. Айтады. Бақыш. Алладан құттық бердім. Ой, жаным. Тақпақ айтпесе. Тақпақ білесің бе? Тақпақ айта. Ой, тақпақ. Айт Аязатан. Аязатан айтты. Аязатан қандайсың? 82 жыл дейсің. Үйетекші қақайға бады. Бәрекелді, құрметті қонақтар, қош емес, шабалар. Қанекей, сен тілек айта қойшы? Туған күніміз. Ой, жарым. Ойнамайын қыздарына. Апасына. Үшті көп түйізесің. Ой, жарым. Бәрекелді. Міне ақылы. Ал кім айтасың? Ой, соғыс кім өтіп. Соғыс. Люблю деп айт апаға. Люблю деп. Ау! Міне құрметті қонақтар, бұдан асқан бақыт бар ма? Қанекей сен деп айтады. Апа, сізге зор денсаулық, бақыт, ұзақ өмір тілеймін. Біздің қызығымызды көріп жүре беріңіз туған күніңізбен. Бәрекелді, құрметті қонақтар, міне осындай аттарыңыздан ат тұяған тай басар демекші. Осындай аттарыңызда келе жатқан ұрпақтарыңыз аман болсын. Қанекей балалар, орындарыңа жайғасыңдар. Мына адам бәрекелді, ендеше құрметті қонақтар, осы біздің тойымыздың басын негізі алғашын жаңа батамен бастадық. Енді батамен басталған бұл той көңілді өту керек. Ендеше бір ойын ұйымдастырмақпын. Ендеше құрметті мына жерде осы ойынға қатысам деген кісілер бар ма? Қанекей кішкене бұлай жүрегінде түгі бар. Бәрекелді. Қанекей мен атап шақырсам бола ма? Мен қатыспай қалым деп ренжімейсіздер ма? Ендеше құрметті қонақтар, мына мен ұйымдастырып жатқан ойыныма қатысатын кісілердің аты жөні: Райза аға, Айнұр, Райхан апай, Абдырасыл көке, Гүлжахан жеңгей, Мұхтар аға, Гүлайша апай және Шапай аға, Олжас, Айжан деген құрметті қонақтарымыз осы арада өздерінің аттары өздерінің таныс болса келіңіздер. Қанекей құрметті қонақтар, бәрімізге ортақ той. Осы тойды көңілді қылып өткізу үшін сіздердің де ат салысқандарыңыз керек болып тұр. Қанекей келіңіздер, құрметті Қанекей, менің жаныма келіңіздерші. Ата талған кісілер келіңіздерші. Бәрекелді. Мына жерде негізі қазір заманда ана қазақ тілі біздің ана тіліміз.
Ал орыс тілі біздің қазіргі ұлтаралық тіл, біз Қазақстан көп ұлтты мемлекетпіз. Ендеше барлықтарыңыз орысшада, қазақшада біледі деген үміттеміз. Ендеше құрметті ағайын күнім бар. Ана жерде сіздерге ойын шартын түсіндіріп өтейін. Ана жерде қазір воображение деген еместер ма? Воображение өздеріңіз елестетулеріңіз бойынша ана жерде бір күшті үтік тұр, үтік. Өзі үтік дейтін үтік тұр мынада. Ал сіздерге ойын шартын түсіндірейін. Мына жерден сіздер қадам бастап, ашық қадаммен бастайсыздар. Біріншісі қазақша, екінші орысша. Мысалға 1, 2, 3, 4, 5, 6. Өзінде жатасың. Дәл солай ана жерге шейін 10 қадам аттап барасыздар. Ана жерде өзі киімдеріңізді көрсетсеңіз, ол үтіктеп береді, үтік тұр. Сол үтікке дейін сіздер 10 қадам аттап баруларыңыз керек. Ендеше құрметті қонақтар, сіздерге менің айтқандарым түсінікті болса, ойынды бастасақ, қайталап өтем. 2 тілде аттайсыздар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ағылшынша білетін болсаңыздар, ағылшынша да. I'm fine, grind. Немісше ма? Қандай өзімді білем, бірақ қай тілді екенін білмеймін. Ал ендеше құрметті қонақтар, бастаймыз. Ойын шарты, анау жерге мен барып тұрамын. Мен үтікпін. Ендеше бастаймыз. Әлекей, музыка шамал беріп қойсаңыз, бастайсыз. Ал ендеше мәңіз. 1, 2, 3, 4, 5. Шатасты. Екінші кезек сізге қойсын бе? Жоқ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Міне, бұл кісі тұр, дәл қазір сіздің негізі кешіріңіз сізге айтайын. Сіздің жаныңыздағы екеуіңіз бір жұпсыздар ғой, е? Жон әр жұп қой шашып отыр. Сіздің жұбыңыз шатасты, сонда қасына тұра тұрыңыз. Ал ендеше құрметті қонақтар, сіздерге келіп кезек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бәрекелді, осы жерде тұра тұрыңыз сіз. Ана жұбыңызды көреміз қазір, жұбыңыз қалай болар екен. Ал, ағасы, сөзіңізде. 1, 2, 3, 3. Шатасты. Сіз ана қыздың деген еңбегін ақтамадыңыз ғой. Анау сіз үшін терлеп еді, бәрекелді. Ағасы келесі кезек өзіңізге. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Жоқ, болмайды. Бірді екті деген әңгіме болмайды ғой. Ал ендеше, әпкесі кезек өзіңізде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бәрекелді. Құрметті қонақтар, қанекей, қошемет. Ал ағасы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бәрекелді. Ал ендеше жұбыңызды көреміз қазір. Ал. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Таза бір жұп шықты, таза. Шын ғой енді көріп отырсыздар, куәсіздер. Ал қанекей. Әпкесі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бәрекелді. Қазір жұбыңызды көреміз, жұбыңызды. Қазір жиналу басын жинау. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Ал енді өздеріңіз байқағандарыңыздай бірінің еңбегін бірі жеп жатыр. Бұл жерде келіңіздер, екеулеріңіз. Міне таза бір жұп шықты. Жаңағы мына кісі немісше біледі екен. Немісше. Сол кісінің құрметіне жұбайыңыз жақсы айтты. Сол үшін екеуіңізді шақырам ортаға. Мына негізі жастар жағы қалай сіздер жол бересіздер ма? Ендеше келіңіздер. Міне құрметті қонақтар, осы сіздер. Жоқ. Шығыңыздар. Мейлі, ағалар келіңіздер, әпке. Осы үш жұпна финалдеу ойынға шықты. Ендеше құрметті қонақтар, бұл кісілер қазір әр ұлттың биіне би билейсіздер. Яғни өлтіреміз дейді, міне дайынған. Құрметті қонақтар, шартын түсіндіріп өтейін. Бұл жерде би болғанда мына немісше би жаңағы испанша би болса, испанша билеу керек. Бұл жерде қазақтың биді тұрмау керек. Бәрі екен, міне лезгинка қойса, лезгинкаға билеулеріңіз керек. Міне сіздер деген аттарыңыз жаңа бір атаған себебі сіздер өте активный кісілер деді, жақсы билейді деді, мықты кісілер деді. Барлықтарыңыз да мықтысыздар, бірақ десек те сіздердің билеріңізді бүгінгі жиналған қауым тамашаламақшы. Ендеше құрметті қонақтар, құрметті қонақтар, лезгинка сіздердің құрметтеріңізге, осы жеңгендеріңізге тамаша енді шынымен сыйлық бар. Сондықтан құрметті қонақтар, сіздер лезгинкаға билейсіздер. Әнекей музыка. Бәрекелді. Лезгинка. Құрметті қонақтар, міне үш жұп биледі, әлі талай би бар. Қазірден біртіндеп ақырын ойын шетінен шығара береміз. Өздеріңіз құрметті қатысушылар, негізгі төреші отырған қауым, құрметті қонақтар, өздеріңізде іштей бағалап отырыңыздар. Қазір мен әр жұптың аты жөндерін айтам. Сол кезде барлықтарыңыздың шапалақтарыңызға байланысты бұл кісілер жеңіске жетіп жетпеуі содан. Сондықтан құрметті қонақтар, барлықтарыңыз шапалақтарыңыз дайындап, кімнің қалай билеп жатқанын бағалап отырыңыздар. Сіздер төрешісіздер, бірақ әділ төрешісіздер. Сондықтан әділеттілік қалаймыз. Сондықтан қазірге осы екінші биден кейін бір жұбымыз ойынына шығып, ендеше келесі ұлттың биі Сыған елінің биіне билейсіздер. Қанекей сығанша би билейсіз. Көйлегі сұрабаңыздар. Жұбы, есіме жұбымен, мына жерде Шапаяға өзінің жанындағы жұбымен, Райза ағамыз өзінің жұбымен. Қанекей құрметті қонақтар, енді міне дауыс беру, яғни шапалақпен дауыс бересіздер.
Абдырасыл ағаның тобына қанекен. Болды. Есінен шарсы. Ал, мұна Шапай ағамыздың тобы. Екі штол. Шақ болды. Ал ендеше, Райз ағамыздың тобы қанекен құрметті. Ал енді құрметті қонақтар, өздеріңіз айтыңыздар. Мен мына жерде бағалау мен ойынан шығарып қиын болжар, себебі бүгін шығармайды. Соңына дейін белесін ба үшін. Ал енді призді қайты боламыз соңына, үшеуі соғысып қаламыз. Жарайды, онда жаңа үш жуымыз соңғы неде? Үш орынға да опа, үш орын болады, үшеуіңізден марапатсыз қалмайтын болыңыздар. Бірақ десек те, жарыс болғаннан кейін тұлпардан тұлпар озады. Ендеше бір жеңіс болу керек. Сондықтан тағы да қайталап өтем, құрметті қонақтар. Өздеріңіз іштен тағы да осы үш жұптың арасынан жеңімпаз дайындап отырыңыздар. Бірінші, екінші, үшінші орынға. Сондықтан әрине жарыс болғаннан біреу жеңу керек, біреу жеңілу керек. Сондықтан арғатай әлі екі биіміз бар, құрметті қонақтар. Ендеше қай ұлттың биі екен? Өзбек биі. Өзбек елінің биі қанеке, құрметті қонақтар. Сіздер осы бүгінгі тойдың шаршап жатыр сіздер. Жоқ, бүгінгі тойда шаршауға болмайды. Міне, шешініп жатыр әуелі. Ал қанеке, өзбек ұлтының биі қанеке, құрметті қонақтар, қошеметті шапалақпен. Құдай-ау, мына өзбектердің құдай-ау, қазақтар деген өзбектерден жақсы білді. Мына өзбек, сіздер кішкене демалып соңғы бір биге дайындалып тұрыңыздар. Мен бір жақсы анекдот айтып кетейін. Осы жерде әшейінде ауыз жаппас той дегенде, өлең таппас дегенде осы жаңа жерде еске түскен айтып қалайын. Мына өзбек пен қазақ көрші тұрған екен. Бірде қазақ өзбекті, жоқ, өзбек қазақты, қазақ елінде тұрып жатқан екен, қазақты қонаққа шақыртты. Соң ет асқан екен, енді қазақ ет дегенде бет бар ма? Барғанда ет асқан, барған етті жеген, сүйегін тура мұжып сүйегіне шейін жеп жіберген ғой. Десе өзбек тұрып айтады дейді, құдай-ау, бір үйде бір қазақ болса, ит асыраудың қажеті жоқ екен ғой деп. Сол қазақ деген жалпы кекшіл халық емеспіз ба? Негізі кекшіл болғанда жалпы өзіміздің ар-намысымызға тисе бастан сөз асырмаған қазақпыз ғой. Сонда бір күні қазақ енді өзбекті шақыртты қонаққа. Пловты жақсылап басып шақырса, өзбектер қасықпен жемейді екен ғой, саусақпен жейді екен. Ал саусақпен шоқып түгел табақтағы жаңағы күрішті жекпетсе, қазақтар айтады, құдай-ау, бір үйде бір өзбек болса, тауық асыраудың қажеті жоқ екен ғой. Ал қанеке құрметті қонақтар, өзбек пен қазақ көрші тұрып бір күні қазақтың бұқасы, өзіміздің қара бұқамыз, өзбектің жаңа огородына кіріп, бау бақшасына кіріп, бытышын шығарып береді екен күніге. Сөйтсе өзбек тұрып айтады дейді, о, қазеке, сен ана бұқаңды байлап не болмаса қорана қамап қойсаңшы, күніге келіп біздің огородтың бытышын шығарып береді десе, қазақта қоғой тұрып айтады дейді, өй өзбек ака, сенің тауықтарың біздің қорамызға келіп қуып кетіп жатса, үндеп жатқанымыз жоқ қой деп. Бәрекелді. Осындай жерде көңіл көтерейік. Ендеше соңғы біздің финальный биіміз, ал енді индийский, о, бәрекелді, өзіміз білетін ғажайыптар әлемі Болливуд, Индияның биі.
кісіні. Кешкісін. Ал енді құрметті қонақтар, соңғы финальный би индийский. Мәне дайын Болливудтың актерлары қандай қандай. Құрметті қонақтар, дуғол шапалап, мәне бүйтпеген ана. Нешелерде билей алмас, шын айттым. Масқара, міне. Құрметті қазақтар, құрметті қонақтар, міне өзіміздің жақсы қазағымыз шетелдің биін билеп жатыр, шетелдің әнін сап жатыр. Бірақ өкінішке орай шетелдіктер біздің биімізді, шетелдіктер біздің тілде сөйлемейді. Неге десеңіз, сіздеріңіз түсіндірмедіңіздер. Біз неге себебі біздің қазақтың тілі бүкіл дүние жүзін мойындамақшы ең қиын тіл. Ал биі өзі кез келген елдің пластикасына келе бермейтін тіл би. Сондықтан құрметті қонақтар, мына әр елдің, сонда біз деген қазақ универсал, қазақша айтқанда әмбебап халықпыз. Осы біз өзіміз үшін, мына кісілер үшін тағы да бір рет дуғол шапалақ ұрып қояйықшы құрметті қонақтар. Бәрекелді, өзбектер айтады бірінші орыс болу үшін қазақ болу деп. Сондықтан құрметті қонақтар, міне өзіміздің финальный биімізді биледік. Ендеше бүгінгі теңіздер қонақтар, өздеріңіз аренаға шығыңыздар. Міне бүгінгі тойымыздағы тамаша рингте өткен би сайысынан жеңімпаздарымызды анықтайтын уақыт жетті. Ендеше құрметті қонақтар, шапалақпен ба, әлде былай сөзбен айтады ба? Сөзбен айтады. Бұл жерде шапалақпен дұрыс не алмайды да, төрде отырған үлкен неме бар, сол кісілер дауыс берсін. Төр алқалары төртші. Үлкен депутаттар сияқты дауыс беріңдерші, қолдарыңызды ана кісіге. Менің ойымша, мына Әбдірәсілдің тобы группасы өте тамаша биледі. Әр ұлттың биін өзіне келтіріп билеп жатыр. Жат десең жатып билеп жатыр, тұрып билеп жатыр. Жоғары орынды білмеймін де. Сазалемі болды ғой бәрі. Менің неме, мына отырған әжелерді қосылады деп ойлаймын. Өйткені біз күнделікті осындай мәдени іс-шараларға араласып жүрміз дегенде жүлдені беру үшін ең төменнен бастайды. Мен енді жаңа бір ұсыныс қолдай салдым, үшеуі де қалсын деп. Үшеуінің қалғанның өзі керемет бізге жақсы әсер қалдырды. Үшеуі де жақсы биледі деп ойлаймыз. Мынау Райза жұбымен, Чапай жұбыменен бұл екеуін бірінші орын дейді. Екі бірінші орын, дуғол шапалақтау. Ал енді мына Ерекең мен жұбы өзінің жас шамасына қарамай. Ана жастардан да озып. Әшін жер кішкене бұлғаныш болды әйтпесе Индияда жатағып билейді ғой шөпке. Сол жатайын деген үстінің бәрі су болды да, ана жер балшық болады деп қалды. Сондықтан біз Ерекеңнің жұбына бас жүлде бергіміз келіп тұр. Ерекең бас жүлде, ана екі жұп бірінші орын дегенге қарсы емессіздер ғой. Онда да қол шапалақтау. Бәрекелді құрметті
қонақтар, сыйлықтарыңызды қазір өзі осы тойдың ортасына қарай, ортасы ғой. Соңына тамамдасın. Ол міне, бірінші орын бас жүлдеге бересіз, және екі бірінші орынға бересіз. Екі бірінші орынға екеуіне бірдей бер. Екіні конверттің сыртында өтірік жазылып тұр. Сіздер негізі екеулеріңізде бірінші орын, сіздер бас жүлде алдыңыздар. Бәрекелді. Тағы да бір дуғалы шапалақ. Шашамақсыздар ма? Менің оннан қалса болады. Бәрекелді. Әлде бақшаға жалғыз қолдың бар. Асыл көгершін ұшып келесің, ғашықтығыма қашан сенесің. Асыл көгершін ұшып келесің, ғашықтығыма қашан сенесің. Ғашықтығыма қашан сенесің. Ал енді бағанда бері неше түр анекдот естіп жатсыздар. Енді мен қазақ деп атымыз ғой бағанадан бері. Қазақтың бір анекдоты мен де айттым деп тұр. Бір күнде бір орыс бала, қазақ бала екеуі ойнап жүреді екен. Сөйтсе жаңағы орыс бала күнде тұрлап өлең айтады дейді. У меня братишки нет, у меня сестренки нет, зато у меня сникерс, Марса есть деп айтады дейді. Сөйтсе қазақ бала тыңданады екен. Жаңа тыңдамай үйіне қашып кетеді екен. Bir gün жаңағы бала далаға шығады да орыс балаға келіп айтады. У меня братишка 5 деп айтады. У меня сестренка 5. У меня мама еще екі қабат. Откуда мне сникерс Марс деп. Біздің қазақтың балалары көмейе берсін. Бәрекелді, не деген жақсы ниет, жақсы тілек. Негізі құрметті қонақтар, тойымыздың екінші шартысы демей көңілді. Думаның басталғанда барлықтарыңыз қуанышты боларсыздар, барлықтарымыз да қуаныштымыз. Ендеше мына негізі адам деген былай әртүрлі әр жерге жатады. Неге екенін түсіндіріп өтейін. Бірінші адам деген 9 ай 9 күн ананың құрсағында жатады. Одан кейін туылғаннан кейін 1 жасқа дейін, 2 жасқа дейін бесікте жатады. 2-3 жастан бастап 6-7 жасқа дейін апасының атасының қойнында жатады. Одан кейін мектепке интернатқа бересіздер. Bir жаңағы 7-8 жасынан 16-17 жасына дейін, жаңағы 17 жасына дейін жаңағы интернатта жатады. Ал 17-18 жастан бастап 22-23 жасына дейін жаңағы студент болып, общагада, яғни жатақханада жатады. Жатақханада жатқаннан кейін 23 жасынан осы 30-40-50 жасына дейін өзі жұптасып жұбайының жанына жатады. Одан кейін арғата 50-60-70 жасына дейін немересінің жанында жатады. 70-80 жастан кейін Құдайдың бұйыртқан жеріне жатады. Ендеше құрметті қонақтар, барлықтарымыз осы сатыдан сүрінбей, аман есен Алладан тілегеніміз қабыл болып, осы біздің осы арамызда жүрген ағзаулықта ана апаларымыз бен бабалардың баласы қарияларымыз көбейе берсін, жаңағы азаймасын, арамызда күліп ойнап жүре берсін, жастары 100-ге 120-ға келіп, немересінің тоғына тайып өлсе деген тілектеміз. Қанекей осы үлкен құрметті ағзаулықта ана апаларымыз бен бабалардың баласы қарияларға бір дуғылы шапалақ қойыңыздар, құрметті ұрпақтар. Бәрекелді, жалпы деген той деген жақсы ғой, көздеріңізде көріп отыр, көңіл көтеріп бір-бірлеріңіз мен осы көптен бері қауышпағанда осындай қуанышта көрісесіздер. Ендеше құрметті қонақтар, осы тойымыздың екінші жартысында да тілек айтатын құрметті қонақтарымыз осы арамызда отыр. Ендеше ол кісілер Мұхтар, Нұржамал, Шамсия, Гүлнар атты құрметті қонақтарымызды осы жерге шақырып, ақ тілектерін тыңдасақ деп отырмыз. Ендеше құрметті қонақтар, келіңіздер. Мұхтар, Нұржамал, Шамсия, Гүлнар, келіңіздер. Және Майра, құрметті қонақтарымыз, Майра. Жылы шырай жүзбенен бірін-бірін сіздеген ұялмеді жігіттер, қыз жедау жігер. 25-ін іздеген, елуінен іздеген, әріміздің жұрын саңын, елуін жөнелеген. Майра, сен күйіне келсін,
әпше, бүгінгі тойыңыз құтты болсын. Құдай қаласа жасыңызға жас қосыла берсін. Осы балаларыңыздың, қыздарыңыздың қызығын көре беріңіз. Осы күнге дейін қанша қуанышты, сәтсіз күндерді басыңыздан өткізіңіз. Құдай қаласа бұдан кейінгі күндеріңізде қана жақсылықты, қуанышты күндермен ұласа берсін. Абдығани, Бауыржан, қайынсіңлерім, әпшемді бұдан кейінгі осындай тек қана қуанышты күндерде, бақытты күндерде орталарыңа алып жүре беріңдер. Сендерге үлкен рахмет. Біз де осындай тек қуанышты күндеріңізге, жақсылықтарыңызға куә бола берейік. Бақытты бола беріңіз. Әпше, не дейміз, туғаныңыз құтты болсын, жасыңа жас қоса беріңіз, еліңіз сау болсын деп қайнатам айтты. Аманаты. Ал енді екінші сөзімді. Әпше, не дейміз, туғаныңыз құтты болсын, еліңіз сау болсын, дастархандарыңыз әрдайым жақсылыққа жайылсын. Дайым сіздің шағаныңызға тойға келейік. Ал бажеке, не дейміз, жасап жатқан тойларыңыз құтты болсын. Құда қаласа, осы апамның 80 жас, 100 жасына келем дейік. Дендеріңіз сау болсын. Кеш жарық құрметті қонақтар, бүгінгі әпшемнің 60 жылдығына жиылып отырғандарыңызға ескін. Әпше, не дейміз, туғаныңыз құтты болсын, жасыңызда жас қосылсын. Әрдайым сіздің шаңырақтарыңызға тойларға келейікіздер. Бақытты болыңыздар, сол үшін бізге сөз қалдырмадыңдар. Не дейміз, кеш жарықты құрметті қонақтар, келгендеріңізге өте үлкен рахмет. Әпше, не дейміз, 60 жасыңыз құтты болсын. Тек жақсылық тілеймін, деніңіз сау болып, немерелердің бақытына аман-есен жүре беріңіз. Бәрекелді құрметті қонақтар, сіздердің де үйлеріңізде дәл осындай той, бұдан да жақсы қуаныштар бола берсін. Алып берген подаркаларыңызды тағы да айтамын, алақанның уысында, қалданның қуысына кетіп жүрмесін. Берініп жатқан конверттер жұқа болады, жұқа болған мешітте бұқа болады. Қанеке құрметті қонақтар, орындарыңызға жайғасуларыңызды әбден рұқсат. Бәрекелді Мұхаммед ағамыз айтқан екен, жиылып ой қазағы, қыр қазағы, ақын боп Алматыда жыр жазады. Біреулер жырыменен сарай салып, біреулер жырыменен ән қазады. Әйтеуір бір келер деп дүр өтер күн, сабылып менде босқа жүр екенмін. Атаққа алаң болған қиынға құл, өзімде ақымақтың бір екенмін. Айтсем де қатарынан озамын деп, қатындай күндестігім қозады кеп, сайқал үміт сабылтып қолын бермей, көзін қысып саусағын созады тек. Несіне мен, жазды екем жанды қинап есілеулен, жүрегіме шығарттым несіне мен, жүре бермей өмірдің көшімен дейді. Ендеше ардақты ағайын, атақ қалың болған қиынға құл, бәрімізде бірдей пендеміз, бәрімізде құл болайық тек Аллаға. Сондықтан ардақты ағайын, барлығымыз осы өмір көшімен жақсы ниетпен жақсы адам болып жүрейік. Адам болып келу оңай, адам болып кету қиын. Сондықтан ардақты ағайын, осы сөздерімізден кейін ортаға дәл осындай ақ тілегін арнасын деп, Боқаш, Рүстем, Олжас, Қазбек атты құрметті қонақтарымызды шақырамыз. Және осы жолы Майра қызымызды тағы да шақырамыз. Қанеки аты аталған кісілер Боқаш, Рүстем, Олжас, Қазбек, Майра атты құрметті қонақтарымыз, келіңіздерші, ақ тілектеріңізді арнап айтыңыздаршы, Құдай үшін. Қанеки келіңіздер. Ассалаумағалейкум, мынау той сүйер жамағат, той құтты болсын. Құрбан әпше, мынау 60 жас туғаныңыз құтты болсын. Мынау немерелеріңіздің қызығын көріңіз, бақытты болыңыздар. Барлықтарыңызға той жұқсты болсын. Рахмет. Әпше, бүгінгі Құдай қаласа 60 жасқа толған туғаныңыз құтты болсын. Алланың берген жасын абыроймен атқарып, немерелеріңіздің, Құдай қаласа шөберелеріңіздің қызығын көріп едіңіз. Сізге үлкен рахмет. Күнделікті
ақылыңызды айтып, қалайша несие соның бәрін айтып отқаныңызға. Құдай қаласа, алдындағы үлкендердің бәрі айтқан сөздеріне қосылып, сол айтқан жақсы сөздердің бәрі Алланың құлағына жалынсын. Бақытты болыңыздар, осы той бәріңізге жұғысты болсын. Тойдан тойға жете беріңіздер. Сау болыңыздар. Бүгінгі туған зор денсаулық, ұзақ өмір тілеймін. Абдығани жеңше, бауыржан жезде, Демир әпше сіздерді әпшені осындай қуанышқа бөліп отқандарыңызға рахмет. Барлығыңыз бақытты болыңыздар. Бәркелді тұра беріңіздерші, мына жерде жаңа Рүстем атты ұлдарыңызда мына жерде мен болып тұрайын, сізге тағы да тілек айтайын. Құрбангүл апа, бақыт берсе жаздай берсін, сол бақытын жазбай берсін. Бақыт берсе күздей берсін, сол бақытын үзбей берсін. Бақыт берсе қыстай берсін, сол бақытын қыспай берсін. Бақыт берсе көктемдей берсін, сол бақытын көп көрмей берсін дейміз. Ендеше осы жас балаларыңыздың, жас буын ұрпақтарыңыздың тілегін тыңдағансыз деп басқа арманға жол шығар. Әнекей құрметті жастар, орындарыңызға жайғасуға әбден болады. Әсем әннің аясында барып жайғасайық. Бәрекелді, жаңа бағана сөзінің басында айтып кеттім, мен сонау Қарасаз жеріненмін деп, Қарасаз жерінде жаңағы Мұқағали ағамыз дүниеге келген білесіздер. Мен дағы сол ауылданмын, өлең жазу дертімен ауырғанмын. Қарасудың қуалап толқындарын, нөсеріне шомылған жауындардың. Мен дағы сол мекенненмін, қиындықтың бәріне төселгенмін. Сонау жылдар алдында дәріс алған Мұқағали еркінде көкелердің. Мен дағы сол аймақтанмын, талай-талай адасқам айбатқан түн. Мен деген Қарасаздың перзентімін, шаруам жоқ болса да қай жақтан кім деп. Ендеше Мұқағали басқан топырақты басып, Мұқағали жұтқан ауаны жұтып жүріп, ақын болмау мүмкін емес. Сондықтан кішкене мұқаңа тартып жазатын өлең беріп жазатынымыз бар. Басында оқыған Мен қазақпын деген өлеңім иншалла осы халықаралық жас ақындар байқауында Қазақстанның атынан шығып бас жүлдені жеңіп алған өлең болатын. Және де осы жаңағы оқыған өлеңімде, енді қазіргі оқитын өлеңдерімде дәл өзімнің мына оң қолымнан шыққан төл туындыларым болатын. Ендеше тағы бір төл туынды қабыл алыңыздар. Жүдетті жүрегімді сайқал қайғы, жан сырымды көз жасым айта алмайды. Ұлы Мұқа ақында айт демес пе, бір тамшыға дария шайқалмайды. Лайланды тұнықтан адалатын, адамның ғой адамнан жаралатын. Бұл өмірде маған өзі орын бар ма, абай шәкірпіш болып қаланатын. Құрбан етем өмірімді ар жолында, өлмеспін ешқашанда жау қолында. Сәкенше тайғақ кешіп келемін бе, тағдырымның қысқа ғана тар жолында. Қол бұлғаған арманым бар сағым жақтан, үмітпенен қарсы аламын таңындатқан. Жүрегімнің көз жасы жыр өлеңім, ақ қағазға қалқып кеп тамып жатқан. Рахмет, рахмет. Мұқағали ағамыз айтқан екен, өздеріңіз терлеп отырсыздар, шамалы шыдаңыздар. Мұқағали атамыз айтқан екен, шыдай түс шыдатады, шыдамдыны мұны өмір ұнатады. Үміттің құлан ек құлатаңы, әйтеуір бір атады. Өкінбе, өкпелеме бүгініңе, өмір болмайды түңілуге. Мәңгі сені жазбаған сүрінуге, қайта тұрып хақың бар жүгіруге. Түсінемін жаныңның ауырған. Мама, көре берін. Осындай той көп болсын. Туған күніңіз құтты болсын. Жолың жасың ұзақ болсын. Үлкен рахмет. Осындай. Аялау. Вообще мен рахмет. Десе мені балқысы емес, қарындасындай көретін достары күлетін. Елмираның сіңлісі емес, Абдығанидың қарындасы ма деп айтатын, ақ өтеді тұрған кездерде. Көп рахмет.
ешқашан ауырмаңыз. Біздің жанымызда ойнап жүре беріңіз. Бақытты болыңыз. Немере көрдіңіз. Бұрын күнделеп 10-11-де екеуміз деп тұрсақ, міне енді 4-іміз деп жатырмыз. Ешқашан ауырмаңыз. Біздің ортамызда шапқылап жүре беріңіз. 100-ге жетіңіз. 100 жасыңызды шөбере шөпшіп көре беріңіз. Бақытты болыңыз. Әрине, құрметті қонақтар, бұл қуаныштың көз жасы, қуаныштың көз жасы. Ендеше құрметті қонақтар, көңілдеріңізді босатпаңыздар. Бұл той, әрине, бұл кезде тек көзден қуаныштың ғана жасы шығады. Бәрекелді, өздеріңіздің сыйларыңыз болса, қанекі осындай кезде музыка болса ғой. Бәрекелді. Жақсы сыймақшы, бәрекелді. Осындай ұзақ жерлерден уақыттарыңызды барлығын осы жаққа келіп отырсыздар. Осындай тойға. Мама, туған күніңіз құтты болсын, денсаулығыңыз мықты болсын. Әрқашанда жүз жасаңыз, үлкен тойларда мына неберелеріңіздің тойларын көріп, үлкен қызықтарда бірге бола беріңіз алдымызда. Және мына отырған барлықтарыңыздың да сондай үлкен жасқа жетіп, осындай мерейтойларыңызды тойлай беріңіздер. Және де мына жерде басқарып отқан жаста болса мына тамада жігіттерге көп алғысымды айтамын. 17 жасар, 1-ші курста оқиды. Ешкім не қылмайды, енді құлақ көрсең көзін аша жүр дейді ғой. Мен де ойлап, тамада достарымыз да негізіміз бар. Өнер академиясының жатақханасына бар. Осы жерден айтып, қарасыздармын деген кезде мен айтым болды. Мен де сияқтыға түстім дедім ғой. Қарасаздың қанша жігітін көргем, ақын емес жігітін көрген жоқпын әліге дейін. Бірақ шаттық мына жерде. Құдай қаласа өнерлерін алға баса бересіз. Әлі анау мына адамның қолы жетпейтін үлкен көздерін жетіп тұрған шығар. Сондай адам болады. Молодец. Рахмет, мына жерде музыкант жігіттер отыр. Барлықтарыңызға рахмет. Барлықтарыңыз той көріңіздер. Жиғандарыңыз барлығы тойға бұйырсын, бақытты болыңыздар. Барлықтарыңызға бүгін біріншіден рахмет айтамын. Осындай біздің қуанышымызға ортақ болып келіп отырғандарыңызға рахмет. Барлықтарыңыздың семьяларыңызда той болсын, жақсылық болсын. Мама, туған күніңіз құтты болсын. Өмір жасыңыз ұзақ, денсаулығыңыз мықты болсын. Не деймін, 100 жасаңыз, осылай біздің қуанышымызға ортақтасып, ойнап, күліп, жүре беріңіз, бақытты болыңыз. Әділбек үйде ақырында Апа, туған күніңіз құтты болсын. Осы бүгінгі тойыңыз тойға ұласып, жасыңызға жас қосыла берсін дегім келіп отыр. Осы апа сізге ашық аспан, зор денсаулық, мол бақыт тілеймін. Осы немерелеріңіздің қызығын көріп, яғни біздің қызығымызды көріп, бақытты болып жүре беріңіз. Мен сізге өмірдегі бар жақсыны тілеймін. Апа, туған күніңізбен сізге зор денсаулық, ашық аспан тілеймін. Жасыңызға жас қосыла берсін. Сіз де апамыздың барына өте қуаныштымын. Тағы да туған күніңізбен. Апа, туған күніңізбен құтты болсын. Зор денсаулық тілеймін. Өмір ұзақ бола берсін. Жасыңызға жас қосыла берсін. Асық аспан тілеймін сізге. Туған күніңізбен құтты болсын. Бәрекелді. Келе бақсы. Әуден.
Микрофондан қорқып жүрем. Бәрекелді. Міне осындай бір-біріміздің арқа сүйер ардақты да аптал азаматтарымыз аман болсын. Қанекей, құрметті қонақтар, сіздердің құрметтеріңізге тағы да бір жақсы нәрсе айтқымыз келіп отыр. Орындарыңызға жайғасуларыңызға әбден болады, әбден рұқсат. Canım, baldarım, hürmetinde bölüyorum bizimle. Canım. Бәрекелді, құрметті қонақтар. Барлықтарыңыз жайғасаңыздар болады. Көрдіңіз бе, апа барлықтары сізді қандай қошеметпен қарсы алып жатыр сіздерді. Алпысқа кетіп, 60 жас жасап қалдым. Сіз 60 жас қойма мынау. Мен 40 жас қойма деп жатсам, сіз жассыз ғой. Тәт, иншаллах, тіл көзден аман болыңыз. 60-қа келген мен класстастарым жүрәне әрең жүр. Бейтін әуел қолында аяғы екі жолында. Ал кеңіз апа дейді, жанында тұра тұрсаңыз сізді үлкен құрметпен шақырдық қой. Апасы, ендеше мына бүгінгі тойға, қуанышқа себепші болып отырған сізге рахмет. Мына той жасап беріп отырған өздеріңіз күйеу бала, сіңіліңіз, ініңіз, қысқасы сіздің әулетіңізге рахмет. Мына жерде осы тойға арқау болып отырған Қара Жорға кафесіне рахмет. Осы жерде сізге қызмет етіп жүрген Қара Жорға кафесінің қызметкерлеріне рахмет. Сіздердің қарындарыңызды тойдыруға кішкене үлесін қосып жатқан ана жерде тұрған тарелка, вилка, қасықтарға рахмет. Сіздердің көңілдеріңізді, іштеріңізді жылытып жатқан мынандай болса да суларға да рахмет. Осымен жаңағы сіздерге бір түрлі болса да тілек беріп жатқан маған рахмет. Қысқасы мына жерде сізді әнмен көркемдеп отырған